Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі тақырыбымыз иррационал теңдеулер. Және оларды шешудің әдістерімен танысамыз. Алдымен айнымалысы түбір таңбасының ішінде, сонымен қатар бөлшек көрсеткішті дәреженің негізі болатын теңдеуді иррационал теңдеу деп атаймыз. Мысалы, төменде түбір астында x плюс 3 тең 2x минус 1, түбір астында x минус 1 минус 12, үшінші дәрежелі түбір астында x тең 3, төртінші дәрежелі түбір астында x плюс 3 тең минус 2, тағы сол сияқты бұл иррационал теңдеулердің мысалдары болып табылады. Алдымен осы иррационал теңдеуді шығармастан бұрын теңдеудің түріне мән беру керек. Сол теңдеуді шешудің мәні бар ма? Егер теңдеу шешілетін болса, онда оны қандай тәсілмен шешуге болады деген сұраққа жауап алу керек. Мысалы, сіздерге жаңа 3 мысалды көрсеткен болатынмын. Енді, мысалы, осы иррационал теңдеудің ішінде соңғысы үшіншісі, яғни 4-ші дәрежелі түбір астында x плюс 3 тең минус 2 теңдеуін шығармауға болады. Себебі жұп дәрежелі, 4-ші дәрежелі арифметикалық түбірдің мәні тек қана оң сан болады. Мына жерде минус 2 деген, сондықтан бұл теңдеудің шешімі жоқ. Енді иррационал теңдеулерді шығарған кезде теңдеуге кіретін түбірлерді арифметикалық түбірлер деп қарастырамыз. Иррационал теңдеуді шешу кезіндегі негізгі мақсат болып, теңдеуді радикалдан босатып, рационал теңдеу алу болып табылады. Иррационал теңдеу шешудің негізгі әдістеріне теңдеудің екі жағын дәрежеге шығару, жаңа айнымалы енгізу және көбейткіштерге жіктеу, осы негізгі әдістерді пайдаланамыз. Сонымен қатар айта кететін жағдай, иррационал теңдеудің жаңағы бірінші әдісті пайдаланған кезде, екі жақ бөлігін бірдей дәрежеге шығарған кезде, шыққан теңдеуіміз кейбір жағдайда берілген теңдеуге мәндес болмауы мүмкін. Сондықтан табылған мәндерді міндетті түрде тексеру қажет. Тексеру иррационал теңдеуді шешудің құрамдас бөлігі болып табылады. Өйткені табылған айнымалының мәндері берілген теңдеуді қанағаттандырмауы мүмкін. Яғни мұндай мәндерді бөгде түбірлер деп атайды. Бірінші мысал. Түбір астында x квадрат плюс 5x плюс 1 плюс 1 тең 2x. Алдымен радикал бар өрнекті бір жағына жинақтап аламыз. x квадрат x квадрат плюс 5x. Себебі дәрежеге шығаруға оңай. Бұл есепті теңдеудің екі жағын дәрежеге шығару арқылы сол әдісті қолданамыз. Енді екі жағында квадраттаймыз. Түбірді квадраттаған кезде түбір радикал белгісі түсіп қалады. Сонда қалады x квадрат плюс 5x плюс 1 тең 4x квадрат минус 4x плюс 1. Енді кәдімгі рационал теңдеу алдық. Енді бір жаққа жинақтайық. 3x квадрат минус 9x тең 0. X квадрат 3-ке бөліп жүретін болсақ, x квадрат минус 3x тең 0. Кәдімгі квадрат теңдеу. Толымсыз квадрат теңдеу. Мына жер. x минус 3 тең 0. Сонда x1 тең 0-ге, x2 тең 3-ге. Осындай түбірлеріміз шықты. Енді орнына қою арқылы тексереміз. x1 0-ге тең болған кезде
орнына қоямыз 0. Мына жерде бастапқы теңдеуге мына орнына қойып көреміз. X-тің орнына 0 болады. 0 плюс 1 түбірдің астында плюс 1 тең 2-ні 0-ге көбейтеміз 0. Сонда не шықты мына жерде? 2 тең 0 дейді. Яғни бұл теңдікті, яғни 2 0-ге тең емес қоян. Түбірден 1 шығады, оған 1-ді қосамыз. Яғни бұл қанағаттандырмайды. Келесі 3-ті тексеріп көреміз. 2x тең x-тің екінші түбір 3-ге тең. Орнына қойып көреміз. 9 плюс 15 плюс 1. Түбір астында плюс 1 тең 6. Мына жерде 25, 25-тен түбір 5 шығады, плюс 1 тең 6. Яғни екінші түбіріміз теңдеуді қанағаттандырып тұр. Енді бұл жерде 0 деген түбіріміз бөгде түбір. Сонда бұл теңдеудің шешімі x тең 3. Енді келесі мынадай мысал қарастырайық. 4-ші дәрежелі түбір астында x плюс 8-ші дәрежелі түбір астында x минус 2 тең 0. Енді бұл теңдеуді шешу үшін дәрежеге шығаруға бірнеше рет дәрежеге шығару керек болады. Сондықтан бұл оңай жаңағы айнымалыны алмастыру әдісіне оңай келіп тұр. 8-ші дәрежелі түбір астында x-ті t деп белгілеп алайық. Сонда 4-ші дәрежелі түбір астында x-іміз ол t квадрат болады, плюс t минус 2 тең 0. Кәдімгі квадрат теңдеуді шешеміз. t1, t2 минус 1 плюс минус 3 бөлінген 2. Сонда t1 минус 2 тең, t2 1-ге тең. Енді мына жердегі бұл t-ның мәндері тағылған. Бізге x табу керек. Орнына қоямыз. Тең минус 2. Бұл теңдік орындалмайды, яғни теңдеудің түбірі жоқ. Ары қарай екінші түбірді қоямыз. 1. x тең 1 болады. Енді x 1-ге тең болды. Енді біздер теңдеуді шешкен кезде мүмкін мәндер жиынын табуға болады. Мысалы, теңдеуді шешкен кезде оны ең соңғы түбірін орнына қойып тексеруге болады, немесе мүмкін мәндер жиынын табуға болады. Мысалы, мына жерде түбіріміз 1-ге тең болды. Орнына қойып тексерейік. 4-ші дәрежелі түбір астында 1 плюс 8-ші дәрежелі түбір астында 1 минус 2 тең 0. Мына жерде 1 шығады түбірден, мына жерде де 1 шығады, сонда 2 минус 2 тең 0. Яғни теңдеудің түбірі 1-ге тең, теңдікті қанағаттандырып тұр. Енді мына жерде мүмкін мәндер жиынын табуға табылады. Мүмкін мәндер жиыны. Ол 4-ші дәрежелі түбір астында x үлкен тең 0 болу керек, 8-ші дәрежелі түбір астында x үлкен тең 0. Яғни x үлкен тең 0. Яғни шыққан түбіріміз 0-ден үлкен сан болу керек дейді. Яғни бізде 1 шықты. Яғни ол теңдеудің түбірі болып тұр сонда. Жауабы 1-ге тең. Сонда иррационал теңдеу шешкен кезде басында осылай мүмкін мәндер жиынын тауып кетуге болады, немесе ең соңында теңдеу жаңағы шешімін түбірді теңдеудің орнына қойып тексеруге болады. Келесі мысал. Түбір астында x квадрат минус 3x плюс 2, минус 2 көбейту түбір астында x минус 1, минус 4 көбейту түбір астында x минус 2, плюс 8 тең 0. Бұл қарап отырсақ, көбейткіштерге жіктеуге келіп тұр. Себебі, мына жерде x квадрат минус 3x плюс 2-ні көбейткіштерге жіктеп алайық. Ол үшін бірінші түбірлерін тауып алайық.
Сонда x1, x2 тең 1-де 2. Сонда бұл квадраттық өрнекті көбейткіштерге жіктейтін болсақ, x минус 1 көбейту x минус 2. Енді орнына қояйық. X квадрат минус x плюс 2 дегеніміз, ол x минус 1 мен x минус 2-ның көбейтіндісі екен. Түбір астында минус 2 көбейту түбір астында x минус 1, минус 4 көбейту түбір астында x минус 2, плюс 8 тең 0. Енді ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарайық. Мына жерден бастапқы 2 өрнекті топтайық, сосын мына 2 өрнекті топтайық. Мына жерде түбір астында x минус 1-ді жақша сыртына шығарамыз, сонда қалады. Түбір астында x минус 2, минус 2 қалады. Мына жерде минус 4-ті шығаратын болсақ, түбір астында x минус 2, минус 2. Сонда түбір астында x минус 1, минус 4. Түбір астында x минус 2, минус 2. Осылай топтадық. Енді әрбір жеке көбейткішті 0-ге теңестіріп, түбірлерін табамыз. Түбір астында x минус 1, минус 4 тең 0. X минус 1 тең 16. 4-ті теңдіктің екінші жағына шығарамыз. Сонда түбір астында x минус 1 тең 4 болады. Екі жағын квадраттаймыз. Сонда x минус 1 тең 16 болады. Сонда x1 тең 17 болып тұр. Ары қарай x минус 2 түбір астында минус 2 тең 0. Бұны да солай жасаймыз. Сонда x минус 2 тең 4 болады. x2 тең 6-ға. Енді мына жерде мүмкін мәндер жиынын тауып кетуге болады. Мүмкін мәндер жиыны. Ол неге тең? Әрбір түбірдің астындағы өрнектен бізде оң сан шығу керек. Соны қадағалауымыз керек. x минус 1, x минус 2 үлкен не тең 0-ден. Сосын x минус 1 үлкен не тең 0-ден. Мына түбірді қарастырып, енді екінші түбір. X минус 2 үлкен не тең 0-ден. Мына жерде қандай сан шығады? Минус шексіздіктен бірден неге жаза қойық? Координаталарға. 1, 2. X минус 1 көбейту x минус 2 үлкен не тең 0-ден дейді. Үлкен дегесін екі санның екі жағы болады. Бұл жерде x үлкен не тең 1-ден болады. 1-ден үлкен. Ары қарай x үлкен не тең 2-ден болады. 2-ден үлкен. Былай кетеді. Сонда бұл жерде 3 рет қиылысқан жер 2-ден плюс шексіздікке дейін. X үлкен не тең 2. Мүмкін мәндер жиыны осы. Енді табылған түбірлеріміз 2-ден үлкен болу керек дейді. 17 2-ден үлкен, 6 2-ден үлкен, яғни екеуі де мүмкін мәндер жиынына кіреді. Сондықтан жауабы 6 және 17 болады. Келесі мысал. x минус 5 көбейту x плюс 2 көбейту түбір астында x минус 7. Бұндай жағдайда бірінші мүмкін мәндер жиынын тауып кетейік. Яғни бізде түбірдің астындағы өрнек x минус 7, яғни осы жерде бізде оң сан шығу керек. Соны қарастырамыз. x минус 7 үлкен не тең 0-ден, x үлкен не тең 7-ден. Яғни шыққан санымыз 7-ден үлкен болу керек дегенді білдіреді. Ары қарай енді барлығы көбейткіштер болғандықтан және теңдік 0-ге тең болып тұрғандықтан біз жеке-жеке әрқайсысын 0-ге теңестіріп шығамыз. x минус 5 тең 0, x1 тең 5-ге. Ары қарай x плюс 2 тең 0-ге, x2 тең
минус 2. Ары қарай x минус 7 тен 0-ге, x тен 7-ге. Үшінші түбір. Бізде үш түбір шықты. 5 минус 2, 7. Мүмкін мәндер облысында бізге айтылды. 7-ге тең немесе үлкен болу керек дейді. 5 кірмейді. 7-тен кіші сан. Минус 2-де кірмейді. Себебі 7-тен кіші сан. 7-ге тең болады немесе үлкен болады деді. Онда 7 деген санымыз кіреді. Сонда бұл теңдеудің жауабы 7-ге тең.